Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облысымызда қираған көпірдің азабын тартқан саяжайшылар наразылық білдіруде. Істесін қарасын деп тілейміз, сұраймыз біз енді. Оның екі жағы да машина жүруге жарамайды. Көкпекті кентінде соңғы қоңырау болып өтті. Қазақстанды арқырай көркейтуіне үлкен үлестеріңізді қосады деп сенеміз. Мереке құтты болсын, жолдарыңыз ақ болсын. Облысымызда қираған көпірдің азабын тартқан саяжайшылар наразылық білдіруде. Екі ай бұрын Көкпектідегі су тасқыннан зардап шеккен өткел жүргізушілердің жүруіне жарамсыз болған. Шенеуніктердің құрғақ уәдесінен мезі болғандар мәселемізге назару аударатын жауапты орын жоқ деп ашынады. Ауыл мен саяжайларды байланыстыратын мына көпірдің қирағанына осымен екі ай болған көрінеді. Қауіпті өткелден зорға өтетін жүргізушілер қоршалмаған шұңқырларға құлап түсеміз деп алаңдайды. Ал жергілікті халық жауапты мекемеге қанша шағымданғанмен мәселені қолға алатын жан табылмаған сыңайлы. Сұрыптау елді мекеніндегі зират пен саяжайға қатынайтын көпірді Көкпектіде болған су тасқыны шайып кеткен. Талай мекеменің табалдырығын тоздырған тұрғындар шенеуніктерді халықтың көпірдің сынықтар арқылы шұңқырлардың тап шетімен қатынайтын алаңдатпайтынына наразы. Потоп болғаннан бері жаман болды, мінекей су алып кетті. Содан бері істемейді, келмейді, шын қарамайды. Істесін қарасын деп тілейміз, сұраймыз біз енді. Су тасқын болғаннан кейін осындай жағдай. Оның екі жағы да машина жүруге жарамайды. Ал биліктегілер көпірдің жергілікті әкімшіліктің қарамағында еместігін алға тартты. Қираған өткел тек демеушілердің қаражатына ғана жөнделеді дейді олар. Бұл көпірді біз толығымен зерттедік. Аталмыш өткел жол бойында орналасқандықтан оның айналасында біраз жөндеу шаралар жүргізіледі. Зират пен саяжайға апаратын жалғыз көпірді жөндеуге демеушілер табыла ма, жоқ па, әзірге беймәлім. Бірақ жауапты деген мекемеден көмек сұрап шыққан жұрт қарап отырмақ емес. Өздерінің мәселелеріне назар аударту үшін олар ақырғы шараларға баруға дайын. Ерімгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көкпекті кентінде соңғы қоңырау болып өтті. Су тасқыннан зардап шеккен халықтың бүгінде балалары мектеп қабырғасын тәмамдап отыр. Мерекеге арнайы ат басын тіреген облыс басшысы Бауыржан Әбдішев түлектерді құттықтай отыра қадамдарына сәттілік тіледі. Халық пен билік басындағылардың бірлесе атқарған жұмысының арқасында Көкпекті жұртының еңсесі тез жиылды. Айтып келмейтін апатты жағдайға қарамастан білім алу үшін оқушыларға да барлық жағдай жасалды. Өткізіліп отырған бұл шара сөзіміздің айғағы. Биылғы жылы Көкпекті кентінде 15 оқушы мектеп қоңырауының соңғы үнін естіді. Бүгінгі таңда елбасымыздың саясатының арқасында білім алуға әрбір жақтан жағдайлар жасалған. Сондықтан осы үлкен жолдың алдында осы мектепте алған білімдеріңді, ұстаздарыңды, тәрбие берген ата-аналарыңды бәрлеріне рахмет айтып, үлкен өмірде еліміздің дамуына үлкен ат салысып, Қазақстан елінің алдында тұрған үлкен алдымыздағы бағдарламаларды келешек өмірде сіздер осы алған білімдеріңізбен Қазақстанды арқырай көркейтуіне үлкен үлестеріңізді қосады деп сенеміз. Мереке құтты болсын, жолдарыңыз ақ болсын. Ән мен биге толы өткен мерекелік кеш көкпектілік оқушылардың өнерлі екендіктерін көрсетті. Тұрғындар жағы мерекелік кешке облыс басшысының қатысып отырғанын да үлкен құрметпен қабылдады. Мектеп бітіріп жатқан аға буын жас ұрпаққа білім кілтін аманат етіп тапсырса, олар да түлектерге сәт сапар тілеуді ұмытпады. Тіл білуді жөн көрген, көсегесін көгертіп, ғажайып бір өң берген ел азаматы болыңдар. Түлектер бір ауыздан егемен елдің елеулі азаматы болу үшін аянбай еңбек ету мақсатында білім ғылымға ден қоямыз деумен болды. Екі оқушы қызыл дипломға үміткер болса, қалғандары да ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары көрсеткішке қол жеткізуді көздеп отыр. Тіпті айтып келмес апаттың да көңілдеріне қаяу салмаған алға басқан бүлдіршіндер жығылғанға жылулық сыйлаған барша қазақстандықтарға алғыстарын жаудырды. Да, да.
Үкімет тарапы мектеп қабырғасында оқитын балаларды демалыс орындарына жіберіп, тәжірибе алмасып қайтуға да мүмкіндік берген. Лагерде болып қайтқан оқушылар өздерінің бүгінде осындай қолғабысқа ие болғандарын мақтанышпен айтады. Тіпті үрей қорқынышымыз басылып, ертеңімізге сенімділік күшейді, деді жергілікті өңір шәкірттері. Біз осы 5-21 аралығында Көкшетау қаласының Балдаурен лагерінде болдық. Бұнда уақытымыз өте қызықты өтті. Бұнда өзімізге көптеген достар тауып, араласа білдік. Және де осындай бізді ауылымызда су тасқын болып, ескеріп, осындай бізге жақсы, осындай жеңілдік жасағаны үшін білім және ғылым министріне үлкен рахмет айтқымыз келеді. Биыл облысымызда қауырсын қылаң басқан қырандай қанаттарын қатайтқан 7000-нан аса оқушы мектеп қабырғасынан үлкен өмірге қадам басты. Олардың ендігі мақсаты білім жолында өз жетістіктерімен көріне білсе болғаны. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламыздағы нөмірі 64-ші негізгі орта мектебінің оқушылар үшін де соңғы қоңырау сыңғыры қағылды. 25-ші мамыр мектеп бітіруші түлектер үшін қызығымен қатар қимастыққа толы сәт. Бұл күн барлық ұстаздар оқушылар үшін айтулы кезең болып табылады. Соңғы қоңырау оқушылар үшін жыл сайынғы дәстүрлі мереке болып саналады. Бұл дәстүр номер 64-ші мектепте де жалғасын тапты. Негізгі орта білім ордасынан түлеп шыққандар 44 оқушы мақтау қағаздарымен марапатталды. Ұстаздар қауымы шәкірттеріне ақ тілектерін жолдаса, ал түлектер білім нәрімен сусындатқан мұғалімдеріне алғыстарын білдірді. 44 мектеп оқушысы үздік оқушысы болып аталды. 44 биыл түлегіміз бар. Соның ішінде түлектердің ішінде бір оқушымыз жылы оқушысы атағына ие болып, екінші орынға иеленді. Мектептің ұжымының арқасында, ата-аналардың арқасында биылғы жылы бір дәстүр енгізуге бет алдық. Ол үздік оқушылардың галереясын аштық. Сол үздік оқушылардың галереясы осы мектепте терең орын алады деп сендіміз. Биылғы түлектерге, жалпы биылғы түлектерге. Әрбір оқушы үшін айтулы болып саналатын бұл күн ерекше болып қала бермек. Осы мектепті бітіргелі отырған жас түлек Анастасия Горбачук та өзінің қимастық сезімін білдірді. Заканчиваю сегодня последний звонок. Әрине мектептен кеткім келмейді, бірақ достарыма үйреніп қалдым, қимаймын. Ұстаздарым бізге білім берген үшін рахмет айтамын. Бүгін соңғы қоңырау осы күнмен барлық сыныптастарымды құттықтаймын. Мектеп бітірген жас түлектердің алдағы болашаққа көп деген жоспарлары бар. Жоғарғы оқу орнына түсіп, үлкен маман иесі атануға да мақсат қоюда. Гүлмира Қайыржанқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Республикалық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Тимур Құлыбаев жергілікті кәсіпкерлер палатасының мүшелерімен кездесті. Жиында қаралған басты тақырып кәсіпкерлікті дамыту мен қатар бизнес жолындағы әріптестердің көкейді мазалап жүрген сұрақтары талқыланды. Елімізде кәсіпкерлерді қолдау бағдарламасы жан-жақты жүргізіліп келеді. Елбасымыздың биылғы жылғы халыққа жолдауы да олардың тыныс-тіршілігінен айналып өткен жоқ. Бюджеттен миллиардтаған қаржы да бөлінуде, алайда оның барлығы кімнің қазынасына барып құйылмақ, халыққа қаншалықты пайдасын тигізбек. Басты сұрақ осылай болса керек. Қаламыздағы кәсіпкерлер облыс әкімдігімен бірлесе жұмыс жасауды қолға алмақ. Кәсіпкерлер палатасының мүшелері отырыс барысында көкейдегі сұрақтарын Тимур Құлыбаевпен бөлісті. Орта және шағын бизнесті дамытудағы басты міндеттермен таныстырып өткен палата төрағасының ұсынысын үстел басына жиналған бір-бір мекеменің басшылары бір ауыздан қолдады. Создан на базе Президиума Национальной палаты предпринимателей. И глава государства дал ряд конкретных поручений. По исполнению этого совместно с правительством разработана дорожная карта, план перечерных мер поддержки бизнеса на 2014 год. Тимур Құлыбаев облыс әкімдігінің кәсіпкерлерімен жұмысына оң баға берді. Жиында қойылған сұрақтарда келешекте өз жауабын табатын болды. Мақсат Бисенаев, Олжас Габасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинск елді мекенінің жастар мәдениет сарайында мәдениет үйі қызметкерлерінің есеп беру концерті өткізілді. Онда өнерпаздар ән айтып, би билеп, халықта әртүрлі өнер түрлерімен сусындатты. Осынау өнер ұжымының концертін жиналған көпшілік ерекше ықыласпен тыңдады. Аталмыш мәдениет үйінде ән, би, вокал үйірмелері мен өнер адамдарынан құралған 26 ұжым бар. Олар Пришахтинскіден басқа аймақ төңірегіне де гастрольдік сапармен шығып тұрады. Өткізілген есептік концертте мәдениет қызметкерлер күні мен қаламыздың мерейтойы аясында ұйымдастырылды. Мәдениет үйінің есеп беру концерті бүгін қаламыздың 80 жылдығына арналған және де мәдениет қызмет күніне арналып отыр. Сондықтан баршылық біздің ұжымымыз туған қаласына өз халқына бүгін қызмет етеді. Мәдениет үйінде 30-дан астам адам қызмет етеді. Шараға 3 жасар баладан 75 жастағы қарияға дейін қатысты. Олар сазда әуенді әуелетіп, бишілер суда жүзген аққудай тербетіле жиналған жұртты тәнті етті. Залға лық толған көрермен де өнерпаздарға үлкен қошемет көрсетті. Біздің молодежный мәдениет үйімізде 26 ұжым бар, үлгілі атағы бар, 2 ұжымымыз бар. Соған біз өте қуаныштымыз. Біздің осы ұжымдарымыз түрлі-түрлі конкурс, фестивальдерден лауреат атанып келеді. Әрине қуаныштымыз. Мәдениет үйіндегі үйірмелерде балалар ән мен биді жас кезінен үйреніп қалыптасады. Осына өнер ордасынан тәрбиеленіп шыққан өрендер ел ішінде биіктерден көрініп жүр. Жаңабек Наров, Нұрсұлтан Исаев, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына кезек берек. Футболдан ел біріншілігінің 13-ші турында жергілікті Шахтер Тараз командасын қабылдап, 1-0 есебімен жеңіске жетті. Кеншілер ұжымына 3 ұпайды сыйлаған босниялық легионер Тапчагич болатын. Толығырақ тілші бейнематериалында. Өткен ойында Шахтер командасы ежелгі қарсыласы Ақтөбеден 4-0 есебімен ойсырай ұтылған болатын. Енді Таразбен айқаста жеңілсе, чемпиондық атақта артта қалатынын түсінген Кумков шәкірттері бар күшін салып шабуылдаушы футбол ойнады. Ойында Қонысбай, Финонченколар ерекше көзге түскенімен гол соғатын мүмкіндіктерді пайдалана алмады. Тек босниялық шабуылшы Тапчагич екінші таймның қосымша минуттарында гол соғып, Шахтер абыройын асқақтатты. Екінші тайм ортасына қараған шақта қонақтар Мокиннің қателігін пайдаланып, қауіпті сәт төндірді. Бірақ қорғаушылар әріптесін голдан құтқарып, жеңісті есеп тұстап қалды. Екі дүркін ел чемпионы келесі ойынын семейлік Спартакпен өткізеді. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.